Сәлем алейкум. Юа Қырым телеканалында хаберлер жанлы яйында. Қырым ярымадасының бағлы ең мұйым хаберлерден сізлеріне таныш етмеге азырмыз. Бүгінден башлап ижғалчылар сакинлер үшін сув эксілтмесіні екінші этапына башладылар. Ахмездет ве Бахчисарай районларында сувны саат 6-дан саат 11-геже, сон саат 20-ден 23-геже бережекілер. Шымды полис бекчілігі алтында айры районларға юк машиналарынан сув кетірмеге планлаштыралар. Ижғалчы әкіметінің башлығы Аксенов сув бувалынмасы тоқтатмақ үшін сачма планлары ақында айта. Вазиеттің ең ағыр азырленмеміз керек, деді Аксенов. В текущем режиме необходимо обеспечить обратную связь с горожанами, жителями Симферопольского района, то есть там, где у нас ограничения, соответственно, произошли, с тем, чтобы была оперативная реакция по аварийным выездам, соответственно. Ну и там у нас все равно будут возникать проблемы с режимами отключения, графиками, ну, соответственно, если время определенное, если в это время на час происходит задержка, уже, соответственно, человек недополучает то, что ему было обещано. Бұйық Қарасов өзені құрыды. Видео Ички районын Костачковка көйінде шығарылды. Да барде өзен суллайды. Шымды есе өзен ішінде балчықтан ғайры бір шей жоқ. Янында шақси балық тұтмақ үшін гол бар. Оның сайыбы өз борысындан суыны толдырмақ зорында. Посмотрите, во что превратилась река. Превратилась она в заросли травы, сорняка и пустыню. Она просто высохла. Офигеть. Ох. Чем все это закончится, не знаю. Вот мне интересно, решают что-то там наверху? Этот вопрос как-то пытаются урегулировать. Ну ведь действительно, если и эта вода закончится, то где же нам ее брать? Опреснять море мы не сможем. Вот такой вид открывается на самую широкую часть русла. Так, пройду подальше. Там, говорят, какой-то пруд есть искусственный. Ну, что? И что, все? Нет, воды не дают или что? А как же, получается, тут вода сохранилась, не пойму. Потому что Илумина, там она же это. А, это вы, да, владелец? Да, это моя собственная земля. А здесь вода как получается? А это скважину сам. А, он качает и пополняет, чтобы не пересохло, да? А Расу вообще перекрыли, да. Бірлеші мемлекеттер тешкілетінде Русия Девлет Думасының депутаты Наталья Поклонскаяға жауап бергенлер. Бұны Азатлық радиосы білдіре. Бірлеші мемлекеттерде өз мектубінде депутат ижғал етілген Қырымда сув қытлығынен қасивет етейміш. Бірлеші мемлекеттер тешкілеті матбуат қызметі инсан ақлары бойынша Бірлеші мемлекеттер тешкілетінің комиссары Руперт Колвиннің матбуат қызметі Русияның вақтынша ижғал етілген Қырымға оларының ирешімі олмағаны деп жауапланды. Ижғал етілген Қырымға сув берілмесінің фырсатлары насыл ве Шымали Қырым каналы хусусиетлештіріле білемі сюжетіміздің девамында. Қырымның ижғал етуінден евел Шымали Қырым каналы ярымададаки сув анбарының ихтилатларына толдырайды. 2014 сенесінден итибарен сув берілмесі тоқтатылған. Кечінде Украина Назирлер кабинеті Шымали Қырым каналы хусусиетлештірмеге изин бермеген. Қырым Мұхтар Жумхуретіндегі Украина президентінің векілігінде ярымаданың қайтарылмасындан евел ижғал етілген Қырымға сувны бермейдегіні дейлер. Це дуже важливе рішення Кабміну, і ми у представництві президента України в Автономній Республіці Крим дуже вітаємо таке рішення Кабміну і таку відповідну ініціативу Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. А позиція держави є незмінною. Вода в Крим може піти тільки після деокупації Кримського півострова. Питання приватизації – це вже питання приватної власності. Так? Тобто ці ж різноманітні розмови чи маніпуляції якраз велися через те, що, мовляв, прийде приватний власник, йому дозволять приватизувати ці об'єкти, і от він запустить воду в Крим. І вже держава нічого не зможе з цим зробити, бо це будуть об'єкти приватної власності. Відповідно, включення таких об'єктів двох стратегічних, знову ж таки, до переліку об'єктів державної власності, що не підлягають приватизації, є дуже серйозним кроком. Кираз айның 17-сінде Украина юқары шурасы Украина үшін стратегик тарафындан мұйым олған иш ханелердің
хосуслештірмесіне дайыр қарарына редеткен. Бұ іш ханелердің арасында Шымали Қырым каналы да бар еді. Лейха тешібісшілері халық қызметі фракциясының депутатлары олған еділер. Авропа бірдемілігі фырқасының депутаты Ахтем Чейгоз дейки, бұ қанын лейхасы или ижғал етілген Қырымға су берілмесі ғаясына ілерілей еділер. Ми наполягали на тому, щоб Кабмін змінив своє рішення стосовно переліку об'єктів, але вважаємо, що це тільки такий маленький крок для того, щоб і далі боротись за деокупацію Криму. Це наша зброя, вода. Руководителі фракції «Слуги народу», деякі політики, скоріше всього політикани, вони намагалися суспільству втюхнути таку пропозицію, що воду треба дати до Криму з гуманітарного якогось там аспекту. Росія є злочин, держава, і Путін є злочинець. А коли ми кажемо, що Росію треба поняти, Росія не враг, Путін партнер, коли це є меседжем сьогоднішньої нової влади. Арман айнын едісінде Денис Шмыгаль суыны яңыдан берілмесі фырсатына ижғал етілген Қырымда гуманитар феликеті олса ихтимал береді. Қырым Жұмхуретінде Украина президентінің сабық векілі дейки, парламентінің қарары ярмадаға су берілмесі мәселесінде ноқтайы қоймай. Аңлатаки хосуслештіруф ижғал етілген Қырымға суының яңыдан берілмесіне бұйық бір мұхтарасы ола біле. Бұндан да ғайры ишханенің девлеті статусы суының айны ярмадасына берілежегіні кефалет етмей. Нема жодних гарантій, що цей законопроект, перше, якісь розумні строки потрапить в Верховну Раду, друге, не буде змінений в парламенті, третє, буде проголосований. Тому поки це такий проміжний крок. Верховна Рада в свій час відмовилася схвалювати рішення, постанову, яка забороняла постачання води в Крим, Північно-Кримським каналом, тому виникає питання, як вона проголосує за цей новий законопроект. Звісно, що приватизація цих об'єктів значно спрощує можливість постачання води. Каналда алышылған тертібінде чалыша Херсон вилаетінің кой хожалығында Шымали Қырым каналының башы тариф еткеніне кібі каналының хосуслештіруі ола біле ижғал етеген Қырымға су берілмесінің імканы шымды йоқ. Все це питання краще задати тим депутатам, які вносили його на розгляд без внесення наших каналів в цей список. Тому у нас немає такої однозначної відповіді. Ця інформація, вона як прозвучала, так і залишилась десь на рівні якихось слухів або домислів, не більше. Тобто офіційної інформації, що якісь компанії мали серйозний намір, у нас немає. Кеченде Русия президенті Владимир Путин Таврида yolunun açıluvында су мәселесі да чезілежек олғанына айтқан. Да 31 инсан ижғал етілген Қырымда қасталанды, бұақта ижғал жәкімет хабареті. Ижғал етілген Қырымда ел башындан 2542 COVID-19 қаста қайдетілген 31 адам өлді. Ижғал етілген ақиярда бүгін бір инсан қасталанды. Умумен анда 524 қаста, олардан 18-і өлді. Украинада есе 2495 COVID-19 қайдылеген қаста соңки күн ішінде қошылды. Бұақта сағылық сақлав нәзірі Максим Степанов хабареті. Ең чоқ Киевде қайдетілді 332 каша. Одесса, Харьков, Ивано-Франкивск, Чернівці, Львив, Тернопіль вилайетлері де лидерлер арасында. Умумен Украинада 125 бин инсан коронавирусын қасталанды. 2656 қаста әлі қолды. Ви бачите, що в нас тут чергові антирекорди щодо кількості захворюваних. Це 2495 осіб, які захворіли на COVID-19. В нас збільшується кількість зайнятих ліжок, які відведені під лікування хворих на COVID-19. Навіть виділивши 36 тисяч ліжок, які на сьогоднішній день є або вже задіяні, або стоять в резерві, ми практично кожного дня вводимо нові лікарні,
тому що в нас по деяких регіонах дуже сильно зростає кількість людей, які госпіталізовані. Загалом на сьогоднішній день, якщо взяти вже з підтвердженим діагнозом COVID-19 і люди, які поступили, ще не підтверджений діагноз, тобто чекають на підтвердження діагнозу, але мають всю симптоматику COVID-19, яким надається відповідне лікування, мають і пневмонія, зайнято вже в нас 44% ліжок. Милли Меджлис рейсі Рифат Чубаров тыш мемлекетлеріні ве халқара тешкілатларына Русия тарафындан яқылынған саяси мәбүслеріні азат етмеге, ярдым етмеге чағырады. Бұнен берберлікте Бірлешме Миллетлер тешкілатының резолюциясыны Москва тарафындан ерне кертілмесі үшін оңа қаршы басқы құветлештірмеге. О Қырымда саяси репрессияларын невбеттекі далғаса қында да қатырлатты. Белки кімер Русиянин субетке чағырған Авропа сесетчілері бізен разы олмас. Амма керчек шунда ки, рус ижғалжілерінің ең мұйым мақсатларынан бірі бұл Қырым татарларыны Қырымның тамыр халқы оларақ бұтунлей Қырымдан чықармақтыр. Қырым ярымадасыны руслар арби базаға чеврелер. Қырымның ярдымынен Русия әм азақ, әмде қара деңізні контроль алтына алмаға істей, деп айтты Милли Меджлис рейсі. Қырым бірдемлігі бүгін махкеме салонындан Сервер Мустафаевның мұражатыны яйынлады. Хатырлатам, августың 31-де Русия Женюби махкемесінде прокурор Хизбут Тахрир 2-ші бақшысырай группасының сақте тізілген жинайы ішінің фигурантларына 15-тен 20 елға же апыз жазасына талап етті. Бізге атландырған ve vermege istеген сроклар, олар не kadar балапан olmasa da bizlerini olar korkazmaz ve korkazmayız. Sizlerin de korkazmaz. Evlilerin geçti halkımız bu böyle haksızlıktan bugün de geçerek kollarımızı ektirmeyip okumuzdaki koyulgan maksatlarını mutlaka tapayıp yerine getirip ve inşallah halefelerin zaferini beraberlikte azat olmadan kırımda göreceğiz. Бұнен есеме сіздерден сағылықлашам. Өзіңізге пек мұқайт олыңыз. Сағылықне қалыңыз. Көрішкенде.